Дархан даламыздың данышпан ойшылы Абай есімін ұлықтау арқылы ұрпақ санасын жаңғыртып қана қоймай, еліміздің еңсесін тіктей аламыз. Бұл семейлік зиялы қауым өкілдерінің елбасының мақаласы жайындағы пікірі. Рухани жаңғырудың заңды жалғасы саналатын еңбегінде президент атақты тарихи тұлғаларымызбен олардың жетістіктерінің құрметіне ұлы даланың ұлы есімдер атты оқу-ағарту энциклопедиялық саябағын ашу керектігін айтты. Осы ретте Абай республикалық музейінің ұжымы қазірдің өзінде жаңа нысанды қалыптастыруға ат салысатындықтарын жеткізді. Әрбір ұлттың ұлылығын біз осы ұлт жаңағы ұлы есімдер арқылы танимыз. Сонау 20 жылдан астам уақыт бұрын осы Ұлабайдың шаңырағын жаңадан ашқан кезде де үлкен қамқорлық көрсеткені, өзі салтанат түрде ашқаны, осы елімізге сапар барысында міндетті түрде осы Абай шаңырағына келіп тағзым етуі, осының барлығы Абайға деген елбасымыздың оң көзқарасын білдіртеді. Оның ішінде біз ұлы Абайымызды, Шәкәрім Құдайбердіұлы сияқты ұлы есімдерімізді де сол саябақтан көретін боламыз.